Сәлем, достар! Бүгін ащы түсіреді. Ащы тәтті деген челлендж түсіреміз, иә, бүгін. Қызыл түсі. Мына. Давай, Дархан ойын шарттарын түсіндіріп жатыр бізге. Міне, қызыл түсі ащы жейміз. Ал сары түсі дәмді жейміз. Тәттісін жейміз, иә. Сары түссе тәтті, қызыл түссе ащысын жейміз. Мынаның астында не бар екенін білмейміз. Если ащы болса, Хадишаға ащыны салып береміз. Тәтті болса, тәттісін салып береміз. Иә. Тәтті или ащы таңдау үшін давайте су или фа таңдайсыңдар да. Көздеріңді жұмып, ана қазанның ішінен аласыңдар, иә? Айтпай таңда. Давай. Су, ли, фа. Бірінші қода қой. Су, ри, фа. Бірінші қода қой. Ей, қалай, қалай? Әркім өзі біледі ғой қалай таңдау керек екенін. Давай. Су, ри, фа. Ана. Хадиша, көзіңді жұмып, ана қазанның ішінен ал. Ащы или тәтті таңдайтынды. Уа, Хадиша тәтті таңдады, Дархан ащы. Болды, болды, Дархан, саған ащы ғана қалып тұр ғой. Дәмді. Болды қазір. Так, мынаның астына біз тәтті затымызды уже жасырып қойдық. Хадиша, давай, аша ғой. Вау, тәтті нәрсе. Не ол, не ол? Қане. Мына градусник қой. Сладкий градусник дейді. Мынаны қараңдар. Жевательная резина. Давай, дәмін көр. Шынымен де тәтті ма, тәтті емес па, айтасың. Ағаң көмектессін. Кәні, Хадишаға ашып бердік. Кәні, алда, дәмін көре ғой, Хадиша. Сағыз дейді, Хадиша, жеп қоймай ма? Түспей жатыр ма? Окей дейін ба? Ай, Түсіп кетті. Қолына алып берсей. Дархан. Жұт қойма. Жұт қойма, сағыз қой. Олайсын. Кәні, көрші. Ну, ну, тәп тәтті ғой. Тәп тәтті ма? Күшті ме екен дәмі? Алуға кеңес бересің ба достарыңа? Мынандайды жеп көргендер бар ма достардың арасында? Болса, жазып кетіңдерші, ә, осының арасына. Міне, біз Дарханның жасырылатын нәрсесін салып қойдық ішіне. Енді, Дархан, кәні, ашып көре ғой. Ема. Уә, мынаны қарасаңдаршы. Мынау не? Мистер, Мен де жеймін. Мистер удлинитель дейді. Мен де жеймін. Кислый нан дәмі ащы болу керек. Точно ащы ма, ащы емес па, Дархан, давай, айтасың сен, иә? Давай. Аша ғой. Мынаны қарасаңдаршы, Дарханға деген мистер удлинитель. Мынау негізі созылады ау деймін ше. Бұл аша. Ащы. Точно? Қандай екен, Дархан? Ащы ғой мынау. А. Мә, ужасно ма? Иә, еще сыртында деген кислый деп жазып қойған, иә, қатты кислый ау деймін, иә, соған қарағанда. Жақ. Қазір, Хадиша, давай қайтадан таңдаймыз. Кәні, Хадиша таңдайды. Хадиша, давай, көзін жұм. А, Хадиша, а, Хадиша тағы да тәттіні таңдады, Дархан. Ой, Дархан. Кәні. Әкеліп қойсыңдаршы маған. Уа, конфет. Хадишаға чупа-чупс. Қандай чупа-чупс? Түрін көрсетші, Хадиша. Мистер чупа-чупс. Кәні, клубничный чупа-чупс. Күшті екен, да? Хадиша, сен жақсы көресің ба осындайды? Өткенде сонда жедім. Алдыңғы күні жедің ба? Кім әперді? Кім әперді саған чупа-чупсты, Хадиша? А? Мен әпердім ба, не? Давай, жеп көрші, Хадиша. А, Хадиша, қалай? Күшті ма? Тәтті ме екен? Чупа-чупс бірақ тәп тәтті болатын шығар, иә? Конфет қой. Нормально? Давай, Дархан, көзіңді жұм. Давай, аша ғой. Короче, Дарханға біз Берші, Дархан, көрсетейін. Короче, біз Дарханға Мам, мен короче тұрам. Осындай видео ма? Қарасай. Короче, біз Дарханға мынандай не алдық, ащы дегенге, Black Challenge деген бар. Значит, бұда өзінің конфеттары бар, барлығы бірдей, қайсының дәмі қандай екенін білмейсің. Может, саған тәтті түседі, может, кислый түседі, может, қатты ащы түседі. Ішінде қызыл перец та бар дейді. Короче, сенің бағыңа орай көресің. Мынаны ашып көрші. Мам, Келесіде осыны, только осындайдан папа, бәріміз челлендж ойнаймыз, иә, барлықтарымыз. Я, мен де ойнай. Сен де ойнайсың ба? Давай, Дархан, аш. Папа да. Мынаның ішінде деген тәтті, ащы, қазір айтамын, мынаның сыртында бар. Қақта, а, қағазында бар ау деймін, по моему. И тәтті, и ащы, и кислый, барлығы бар деп жазылған. Қақтан көрдім бағана. Ашпаш. А, міне, мына сыртында жазылып тұр, міне. Сыртында перецтің дәмі, васабидің дәмі бар. Анау сушиға қосатынның дәмі супер кислый. Короче, Дархан ашып, қазір таңдайды. Тәтті, ой, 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 ой. Тәтті таңдаса. Помните, анау неде, ненің нелері сияқты екен, шариктары сияқты екен. Гарри Поттердің конфеттары сияқты ғой мынау, короче. Шағыр. Қандай дәмі, Дархан? Тәтті ма? Тәтті. Түсті. Тәтті түсті ма? Ә, молодец. Саған ащы түсті ма? Жаным, жаным. Саған же деген жоқпын ғой енді. Бар, аузыңды жуып кел. Қайша, давай, көзіңді жұм, енді келесі ойын ойнаймыз. Так. Вау, Хадишаға тәтті. Үшінші рет Хадишаға тәтті түсті. Сосын Дарханға ащы. Давай, көзіңді жұм. Хайша біздің деген сладкоежка ғой. Сосын тәтті түсе береді Хадишаға. Так, Хадиша, сенің затың дайын болды. Ашсаң болады. Вау, Орео, тәтті Орео түсті. Еще клубничный екен, иә, барлығы. Прикинь, Хадиша, саған клубниканың бәрі түсіп жатыр ғой. Хадиша клубниканы қатты жақсы көреді ғой, иә? Алты дейді. Мынағыда. Иә, давай, ашып берші, Дархан. Ана шеті ашылып тұр. Содан ашасыңдар, төбеге көтеріп жібер. Жыртылады. А? Давай, ашып біреуін жеп көрсеңдер болады. Мама? М, Анау төрт төртеу бар ғой. Иә, ішінде төртеу, төрт штугі бар. Қайша, Қайшаға ашып берсей, Дархан. Бар жаққа. Аузындағың таста, Қайша. Жаңа Қадиша деген қатты ащысы түскен ғой. Острый перец түскен. Аузы ашып, енді кәмпит жеп тұр. Сол үшін Хадишаға тәтті түсіп жатыр ау деймін. Давай, жеп көрші біреуін. Қане? Нормально? Дәмді ме екен? Клубника сияқты ма? Давай. Дархан, көзіңді жұм, енді сенікін жасырамыз. Хадиша ше. Айша, сен де жұм. Дарханға, Дархандікі дайын. Давай, Дархан, ашсаң болады. Мынаны қарасаңдаршы, Дарханға острый лапша, китайский лапша, острый, қатты ащы. Дархан аузына от шығатын шығар тағы да. Асылып тұр ғой. Кәні, Дархан, араластыр. Кәні, Дарханның лапша жеген. Дархан, басын түсірші шамалы. Дарханның лапша жегенін көреміз қазір. Кәні. Қанша саған жеуге болмайды. Жегініп тұр қатты. Қатты жегің келіп тұрса, онда болады. Кәні, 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 кәні. Мынаны қарасаңдаршы. Ә, иісі деген бұрқырап шығып жатыр ғой мына жақта. Қатты шығып жатыр, иә, иісі. Давай, жейсің ба, Дархан? Мен де жегіліп бар. Жемей қалсаң, ұтылып қаласың. Басың жақындатып же, Дархан. Дархан, ащы ма? Бірақ сен деген ащы жақсы көресің ғой өзің, иә? Маған не алып келген айтайын ба? Ащы деген тат. Хадиша, ащы ма? Ащы ма? Ащы екен, иә. Мә, біздің балдар деген ащыны қатты жақсы көреді ғой. Ащы жейді еще. Мынау не? Таласып отыр ғой, жаным, жаным. Короче, біздің балдар деген, а, жоқ, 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 көздерін жұмбай қойыңдар. Біздің балдар деген су ішіп алсын, жаңа деген ащы лапша ішіп алды екеуі. А, кәні, кәні, бөлісіп ішейік, иә, балдар. Ауыздары ашып баратыр. Мынау бажабызаты крышкасы мұрныңа тиіп тұр ғой мына. Хадиша осындай суды ішкен жақсы көреді. Мынандай Су ішкен жақсы көреді. Пупырский. Пупырский, пупырский дейді еще. Пупырышки. Мхм. Давайте, көздерін жұмыңдар, таңдайық. Хайша. Давай, Хайша, көзін жұм. Давай, таңда. Ащы. Көзін жұм. Көзін жұм. Давай, таңда. А. Хадишаға ащы түсті. Кәні, балдар, ащы ащыны, короче, Хадиша таңдайды, тәттіні Дархан. Кәні, Хадиша, ащыны Хадишаның аузына себеміз. Көтер, көтер. Ащы ма? Мынау деген еще бомбочка ғой, бомбочка. Аға, бұл. Ащы бомба. Иә. Бұны аға нан, мен алдым нан. Кәні, Хадиша, аузыңды аш, ащы себеміз аузыңа. Мынау деген дәмді екен. Кәні, жеп көрдің ба? Ащы, жеп көрсе, жегеніңді көрсетпедің ғой. Нормально? Тәтті ма, ащы ма? Тәтті. А, 10. 10 деген баға бердің ба? Молодец. Енді кім тәтті, кім ащы таңдайды? Давай. Көзің жұм. Қайша, тәтті. Міне, дайындап қойдық. Мынау ащы, мынау тәтті. Жеп көрейін. Жеп көрші. Қасық қаяқта? Қасық жоқ кезде көрсететін лайфхак көрсетейін ба саған? Кәні, бер, кәні. Өзі жей берейін ба? Кәні, давай, Дархандікін көрейік бірінші. Ащы ма? Кислый екен деші. Кислый екен деші. Кислый екен. Кислый екен, иә. Кәні, Қайша ғана жеп көрші. Қайша бәрін көргісі келеді ғой. Қандай екен? Күнде мен сонда алдым. М, 10 балға тағы беремін. 10 балл бересің ба? Нормально? Мен ғой екі рет алдым. Хадишаға йогурт түсті, тәтті. Қазір Хадишаға лайфхак көрсетеміз, қасық жоқ кезде қалай йогурт жеуге болады деген. Енді Маған тиге. олай, Қайша басын жақындат. 10 балға ба? 0 балға. Нормально ма? Тәтті ма? 10 балға ба? 9 балға ба? 10 балға да. 10 баға берді, Хадиша. Кәні, балдар, енді кімге ащы, кімге тәтті түседі, соны таңдайсыңдар. Давай, Хадиша. Хадиша тәтті, Дарханға ащы түсті. Маған екі рет тәтті түсті. Саған бәрі тәтті. Міне, мына қара, тәтті Барни Хадишаға. Мен алдым бұл. Ащы құрт Дарханға. Жеп көрейін. Мен нан асыған көзім. Кәні, қатты ащы емес, иә, ондай нормально да. Бірақ 10 баға тағы да. Күшті, ұнайды, иә, саған? Дарханға Мен өзім ұнайтын ашып заттарды алдым. түсіп жатыр ғой. Сөйтем. Айша Барни, Барни жейін деп жатыр. Нормально ма? Күшті ма? Аға. Балдар, сендерге челлендж ұнады ма? Нормально ма? Күшті заттар алыппыз, иә? Ұнады ма? Молодец. Достарға не айтамыз? Пока-пока. Пока пока. Басыңдар. Лайк басыңдар, комментарий жазыңдар, иә. Күшті, көп комментарий жазсаңдар, бәріне жауап береміз. Бай. Мхм.